ADB Media Group ұсынады. Апа, мені оятшы ерте бүгін. Баяғыдай қой жайсын тентек ұлың. Бозторғайдың жадында жүрген болар, ұябузар, ылаңды еркелігім. Мал жапырған, жазықтың көгорайын, жалаң аяқ, жалаң бас аралайын. Жусағанда жусанға жуас қойлар, жас шалғынға жантайып демалайын. Қара шашым желменен желбірерсің, ту сыртымнан қарақтап елжірерсің. Туған жерге ұлыңның ынтық жанын сен түсініп, тек қана сен білерсің. Таң нұрында, даланың жаңбырында, құштар ем ғой саяқсып қаңғыруға. Қорықпа апа, мен саған ораламын, табанымның тікенін алдыруға. Ауылдан шыққан әр қазақтың аузында жатқа оқылып жүрген сағынышқа толы мына бір өлең дәл осы ауылға арналып жазылған. Себебі бұл жер осы өлеңнің авторы Ұлықбек Есдәулетовтің туған жері Қаратал ауылы. Бір 1902 жылы құрылған аудандағы ең үлкен ауыл болып саналатын Қараталдың қасиетті топырағынан шыққан, жерін жаудан қорғаған батырлары мен елін даудан қорғаған бей шешендер, тарихты жырмен толғаған ақындар қаншама. Бүгінде сол ауылдың ұлдары мен қыздары тектіден текті туатынын дәлелдеп отыр. Мұсылманның қорғаны Құран азан, ол болмаса болмайды сірә мазан. Қасиетті күніміз ұлыс күні, қасиетті айымыз Рамазан демекші. Биыл қасиетті оразамен қатар келген қазақтың жаңа жылы, ұлыстың ұлы күнін Қаратал ауылы дүркіретіп өткізді. Көктемнің ең көрікті халықтық мерекесін ауылдың атқа мінері 16 азаматы бастап, ағайын қостап, елдің есінен кетпейтін, көрген жан айналып өтпейтін, сәнімен салтанаты жарасқан ұлы той қылып өткерді. Халықтың өзінің жинаған ақшасына міне ұлан асыр той жасап жатыр. Бұл той дегеніміз
кәдімгі қазақи мұсылман, күллі мұсылман қазақтың Наурыз тойы. Әлде де бұл азаматтардың әлде де талай армандары бар, талай орындай ауылға, халқыма бұл істі арғарай жалғастыру, жақсы игі ауылдар үшін, ауыл азаматтары үшін, ауыл азаматшалары халқы үшін істейтін мақсаттары, армандары бар. Оның бәрін айта беретін емес. Келешек оны арғарай жалғастырылып, одан кейінгі жастарда жалғастырады деп өз басым сенемін. Бұл көтерме мұқым қазақ еліме, басқа ауылдарға бәріне үлгі болсын. Жалғыз жүріп топтының, жаяу жүріп аттының шаруасын бітіретін ауылдың мықты азаматтары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, қаражатты мол шығарып, алаш жұртына 2 күндік естен кетпейтін қызық сыйлады. Қаратал деген енді міне жерде білесіздер, Сауыр Сайқаның бойында үлкен бір берекесі үйіп, ырыс қонған ауыл міне жерде. Қалыптардың берекесі жақсы. Бұрын үлкен атадарымыз болған осы жерде біз келгенде. О кісілер енді қазір бары жоқ, содардың ізін басып міне жастар келе жатыр. Үлкен ынтымақ, үлкен берекелі шаруаларды өткізіп жатырмыз. Соған қуаныштымыз, ішінде жүріп міне. Наурыз тойы қазақтың ұлттық ойындарымен басталды. Атап айтсақ, қақпақ жаурынды, құрыш білекті, түкті жүректі балуандардың күресі, әр қазақтың делебесін қоздырып, қанын толататын бәйгемен көкпар, халықты қызыққа қарық қылған қыз қуу, ер жігіттің ер үстіндегі ептілігін сынайтын теңге алу мен аударыспақ. Рауан, сахнаның жанында болсаң, хабарлат микрофонмен аударыспаққа жиналамыз. Ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай. Ауыл жатыр той жасап, хей. Бар мен базарлық той тойлаған, ой бәлай қай заман бұл қай заман. Жер ошақта қазанға ет асылып, болыс кей, самаурынға шай қайнаған. Әридай, ой бәлай, ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай. Ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай. Ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып, ата баба дәстүрін мақсат қылып, қыздың баба қарайды қыр басынан, лақтырып, шашуларын сақсақ бөліп ай. Әридай, ой бәләй, ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай. Ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай. Жігіттер жүр көкпар тартып алысып, қыздарда жүр боз баламен танысып. Алтыбақан аясында ән салып, сыңғырлап, айға шолпан шағылысып ай. Әридай, ауыл жатыр той жасап, ат шаптырып ай.
Ұлттық үлгіде безендірілген үздік қазақ үйі мен үздік ұлттық киімде назардан тыс қалмады. Аталған жарыстарға тігілген жүлде қоры да қомақты. Аламан бәйгеге тігілген автокөлікті Семейден келген сәйгүлік иесінің қанжығасына байлады. Қазақша күресте Көкпөктіден келген балуан өгіз палуан атанса, түйе палуан атағын Мақаншыдан келген мықты жеңіп алды. Ауыл ағайындары наурыз тойында тек сауық сайранмен шектелмей, жақсылық пен ізгіліктің де иісін шығара білді. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, бірігіп 4 баспана алып, оның шөбін жағдайы орташа отбасыларға, ал бір баспананың кілтін ауыл мешітінің имамына табыс етті. Тағы 2 отбасының үйіне газ құбырын орнатып беріп, үлкен сауабы мол жұмыс атқарды. Осы дәстүр жалғай берсе деймін, ауылда мына жағдайы төмен отбасылар жоқ болса деймін, осы қайырымдылық қорын жасай берсек, тойымызды өткізе берсек, кейінгі ұрпаққа үлгі болып, кейінгі артымыздан келген бауырларымыз, балаларымыз осы үлгі болып оларға, кейін олар бұдан да асып, ағарта жалғасып таба берсе деп ойлаймын. Қазақстан халқының елі аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, ел іргесі аман болып, әрқашанда осындай Құдай тойдан айырмасын, наурыздан наурызға аман есен жете берейік. Ауылым деп жүрегі соғатын жастар қалада жүр, Алматыда жүр, Астанада жүр, Өскеменде жүр, солардың бәрі мен өзім туған жерім, туған ауылым деп жүрегі соққандар түгел өзінің қолдарынан келгенше көмектерін аямай беріп жатыр. 50 мыңнан, 100 мыңнан, 500 мыңнан. Сондай береке-бірліктен Құдай айырмасын. Әрқашанда осындай береке-бірлігіміз жақсы болып, келешек басқа ауылдарға бәріне үлгі болсақ деп, осы бастаған ісіміз ағарда басқа ауылдары жалғаса, нұр үстіне нұр болар. Көппен көрген ұлы той аудан мен ауыл өнерпаздарының мерекелік кешімен жалғасты. Осы тойға Алматыдан арнайы келген Абадан тобы жиналған жұрттың жүрегіне жол тауып, көңілінен шықты. Ауылы 2-ге бөлініп жатқанымен, адамдары ешқашан бөлінбейтін Қараталда өткен осы бір той қазақтың рухын бір көтеріп тастады. Бұрыннан келе жатқан ата-бабамыздың салты, қазақтың салты, ат жаптырып, наурыз көжеде наурыз беріп, ат жаптырып, көкпар ойнатып, кейінгі келе жатқан жасөспірімдерге үлгі болсын деп, осындай іс-шара жүргізіп жатырмыз. Қара нардай көтеріп баба жүгін, Қаратал көрсеттелге даралығын, бірлігімен жарасып берекесі, бір-біріне жасамас қаралығын, аңқылдаған ауылдың адамдары аман болсын арлығы санал ұлың, қадіріне жеткен ел жасай берсін қазақ үшін қастерлі бағалыны. Өзге жұрттар үйренсін Қараталдан қалай тойлау керегін жаңа жылын.